Мемлекет басшысының Металлургтер қаласына соңғы іс сапарында елбасы Теміртау тұрғындарының өмірін жақсартуға бағытталған бірқатар міндеттерді белгілеп кеткен болатын. Нұрсұлтан Назарбаев өз сөзінде Құрыш қалаға жаңа емхана, балабақша және спорт кешенін салуды тапсырды. Бүгінде аталмыш жұмыстар бойынша барлық қаржыландыруды ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамы толықтай өз мойнына алды. Қазіргі таңда әрбір әлеуметтік нысан үшін жоба әзірленуде. Барлық ғимараттар заманауи стандартқа сай келетін болады. Сондай-ақ мемлекет басшысының тапсырмасымен Теміртауда емхана мен балабақшадан басқа заманауи фитнес орталықтар пайда болады. Спорттық нысан 320 орынға жоспарланған. Елбасы Теміртауда құрылыс алаңдарынан басқа өзекті мәселелердің бірі қаланың сапалы жылумен қамтамасыз етілуіне назар аударды. Мемлекет басшысы екінші жылу электр орталығын модернизациялауды талап етті және 7-ші жылу қазандығын салуды тапсырды. Бүгінде барлық мәселелер шешілді. Жобалық сметалық құжаттаманы әзірлеу басталды және келесі жылы құрылыс басталады.